Я написала цисгетер бір бәле шірбәле и олар жазып жатыр да жалпақ тілмен түсіндіре салшы деп. Сосын мен ойладым, жалпақ тілмен түсіру қалай, ол не жасау керекпін. Этот эпизод был записан, смонтирован и опубликован благодаря организации UNIT, которая поддерживает журналисток и активисток, работающих с темами ЛГБТ+. Бәріне сәлем, бұл Тиц-Талкинг подкастының жаңа эпизоды, және сіздермен бірге мен Айсулу Тойшыбекова, подкастының авторы және жүргізуші. Бүгін біздің қонағымызда Гүлбақыт Өтебаева, белсенді фембике. Гүлбақыт, сәлем, қалың қалай? Сәлем, Айсулу, жақсы. Кеше Драгонның 2 сезоны бітті. Уф деп бітіріп келе жатырмын, қуанышты. Ол туралы да бүгін сөйлесеміз. Бүгінгі подкаст бізде 2 тілді билингвив болатын шығар. Бірақ мен қазақшам онша емес, мен орыс тілінде сөйлесем, сұрағымды қоямын. Вот, поэтому я перейду на русский язык. Гульбақыт, я знаю о тебе от своих подруг. Они тоже феминистки, активистки. И они рассказывали мне о таком персонаже, если можно так сказать, Сердцеед Мырза. Я знаю, что ты драг-кинг, и это очень интересно. И расскажи, пожалуйста, как это все началось, как родился Сердцеед Мырза. Расскажи, пожалуйста, про это. Мен де онда қазақ тілінде, орыс тілінде араластырып айта берейін. Драгон деген өзі шоу бар, білетін шығарсыз, сайыс, оны Амировкада жасаған. Сосын бірінші рет көргенімде пост жазды да, хикаяларына. Драг шоу болады, сайыс болады. Сосын қызығып ойладым, барып көрейін ба деп. Өйткені менде өзімді әйелге еркек ретінде санамайтынмын, тек айтам ғой, если я чувствую где-то унижение или оскорбление, да, какой-то моей части, я говорю о ней больше деген сияқты. Сөйтіп Драгонды көргеннен кейін мен ойладым, жазайын ба деп. Сосын жазған сияқтымын оларға, плюсик қалдырған сияқтымын, маған Сейспейтің өзі жазады. И мен барғым келді. Сөйтіп бардым, бірінші презентационный номер болды. Соған Валерия Меладзенің әнін алғам. Салют, Вера. Негізі есім жайында ойлаған да жоқпын мен. Ондай псевдоним алу керек екен. Соны барғанда уже шығуға бірнеше минуттар қалғанда сұрады менен номер. Қандай болады? Псевдоним қандай болады? Сосын мен олай ойланып тұрдым да, Сердцеед болсын дедім. Сосын ол айтты, Мырза болсын деді. Сөйтіп біздің бір өзіміздің баламыз туылды сондай билинг Сердцеед Мырза деген. Және мен өзім сол образымды, кейіпкерімді өте сен айтқандай сексуалды бір Метросексуалды. Метросексуалды алғым келді. Өйткені метросексуалдардың, олардың феминисті, маскулинисті екеуі де аралас. Және ол адамдарды көбінесе патриархалды еркектер жек көреді. Сосын сондай нелерін алып күлгім келді да, сондай кейіпкерді алып. Және қазақтардың біз секс туралы айтпаймыз, ол бізге ұят деген сияқты ұғымды былай бөлгім келді, өйткені секс-революцияны қатты қалаймын өзім. Ал біздің қайрошымыз мысалы өте сексуал, очень сексуальный, он очень сексуален, и у него очень много этой сексуальной энергии, и мне хотелось показать казахскую сексуальность, то есть раскрыть именно и перестать стесняться говорить о сексуальности казахтардың сол. То есть за образом, да, Сердцеед Мырза стоит в какой-то степени Кайрат Нуртас, или еще какие-то есть, на кого ты ориентировалась, но вот как бы внешне и по вайбу это вот Кайрош. Все думают так. На самом деле не Кайрош. Вообще это, если смотреть все мои выступления, то там, в принципе, образ метросексуала, это и квир-метросексуалы, Lil Nas X, да, допустим, я брала его песню Call Me By Your Name, по-моему, я брала. И Жүрегімнің есігі, не забыла, как его зовут, этого парня. То есть у них очень разная сексуальность, потому что это разные персонажи. Но мне захотелось вот всего показать, как бы, что можно показать вообще как мужчину, или там как образ мужчины, или, в принципе, образ не ассоциирующий как женщина, да, то есть всегда же путают, когда смотрят на меня, спрашивают, вы девушка? То есть мне говорят, қызсыз ба? Сен қызсың ба, ұлсың ба, мне говорят обычно. Я не считаю это каким-то оскорблением или унижением, или обесцениванием меня, да, как женщины. Но это очень интересно, как люди относятся к твоему гендеру. Ол сен үшін как бы зерттеу, Зерттеу болғанда
мен солай өзімді қабылдадым. Мен сондай адам екенімді өзімнен негізі басында ұялатын, өйткені кішкентай кезімде айтатын еркек шора сияқтысың, мынандайсың деп. Негізі еркек шора, қыз секе деген өте транс персоналарға арналған сөз ғой. Өйткені бізде әйелдерге, егерде олар маскулинді болса, еркек шора дейді. Өзіңді еркек шора сияқты ұстайсың дейді. Или ол еркек шора дейді. Ал еркектің, жігіттің феминді бір нелерін, қимылдарын көрсе айтады, ой, не болды, қыз секе сияқты деп. Негізі фобты сөздер шығар олар, мен білмеймін, қолдануға болмайтын шығар. Бірақ мен үшін ол біздегі сондай адамдар бар екен, бұрыннан бар екен, ол дәлел да. Бірақ мен өзімді білмеймін, өте қиын, мен өзімді айта алмаймын ше, мен транс персонамын деп немесе. Маған ең ұнайтыны ол метагендер деп айтамын өзімді. Маған өте қолайлы, және соны айтқанымда адамдар ол не деп түсінбей қалады. Соны метагендер жайында білетін шығарсың, білмейсің ба? Жоқ, мен бірінші рет естіп тұрмын. Негізі оның бәрі ирониядан басталған. Өйткені метамодерн, мета ирония деген сияқты. Мен әзілдерді өте жақсы көремін ғой. Мета деген сөзге келгенде, негізі қазіргі бар гендерді идентикалардың бәрі, мысалы бинарностьтың қасында бәрібір де. Соны бөліп тастау үшін ешқандай цис деген бинарный системаның қасында болмау үшін, жүйенің қасында болмау үшін метагендер деген термин шықты да. Және мен үшін ол өте жаныма жақын, өйткені менің ойымша бар бинарлы бір гендерлер, короче, выходит новый термин, выходит что-то, что коверкает этот термин. И мне хотелось, чтобы вот бағанағы терминдардың бәрін қысып тастап, это все метагендердің ішіне кіретін нәрсе деп сияқты. Все поглотить, поглотить, бөлінбеу үшін. Өйткені әр бөлінген сайын біз өзімізді қас сияқты көреміз бір-бірімізді. Және андай унижение, оскорбление болып кетеді да, сол. Бірақ метагендер ол non-binary person'ке ол басқасы, иә? Бинарность жайында айтсаң, сен уже мен бинарный емес, бинарсызбын или бейбинармын деп айтсаң, сен уже бинарный болып саналатын сияқтысың да. Сен оны уже қолданасың сияқты да. Енді түсіндім. Күшті. Маған ұнайды метагендер деген. Бірақ мен сен инстаны қарағанда сенде пронаун жоқ. Енді сен қандай пронаунсты қолданасың? Орыс тілінде ма, немесе басқа? Орыс тілінде мысалы. Негізі бәрі қайттан отарсызданған неге келеді, белсенділікке келеді. Өйткені мен қазақ тілінде бізде ол ғой. Бізде ондай бөліну жоқ. Және мен орыс тілінде қалай айтса да маған ок. Мен айтам, уайымдамаңдаршы. Мен өзімді қабылдаймын, мен үшін бәрібір деп ше. Мен енді мүмкін ол фобты шығар, ол тоже. Жоқ, мен айтқым келгені, мен ол бәрібір де қазақ тілі жайында көп сөйлескім келеді, және пронаунс ол қазақ тілге қатысы жоқ та, к сожалению. Бізде бір ғана пронаунс бар болды. Сондықтан. Бірақ орыс тілінде менен сұрайтын болса, сен де мысалы қазақша жаздың и сұраған жоқсың. То есть ты обошла этот вопрос. Да. Это так интересно. Если, вот возвращаться к перформансу, драг-перформансу, я смотрела RuPaul's Drag Race где-то до 11 сезона, и немножко имею представление о том, как это устроено для драг-квинс, да, то есть драг-королев. И там вообще нет драг-кингов, и в целом, насколько я слежу за квир-сценой в разных ее проявлениях, драг-кинг менее популярные в медиа. Немножко расскажи про это. Драг-кинг негізі шынымен де олар жоқ деп айтуға да болады, өйткені олар жайында естімейміз, көрмейміз. Мен өзім іздегенімде шетелдік ресурстарда, мысалы, немесе шетел тілін, басқа тілде ресурс деппін ғой, нелер бар, контент бар негізі, бірақ онша көп емес шынымен де. Өйткені шоудың өзін істей алмаған ба, немесе істегісі келмеген ба, мүмкін бюджет, наверное, тоже влияет на это, да, кто-то может хочет вкладываться, кто-то не хочет вкладываться. И көбісі өте мизогинді ғой. Шоуға келгенде бір адамды кейін жазды, что женщины могут выходить вот так вот, типа бізде бар ғой фейк квин и немесе бей квин деген понятие, где женщина использует феминный образ, чтобы показать королеву. Вот, соны көргенде неге әйелдер қаптап кеткен, көбейіп кетті деген сондай сияқты бір нәрсе болды. Ол қай жерде біздің драг-онге? Бір адам келген және сондай нәрсе айтқан. Сол кезде мен ойладым, негізі сол себеп болды. Бір былай қарағанда мен тарихын онша былай іздеп қараған жоқпын. Негізі бірақ бізде перевоплощение в маскулинный образ всегда было. Және былай даже мы очень сильно, наверное, любим это говорить. Тамаша, нысана, сондай сияқты әзіл-сықақтардың ішінде де негізі әйел болғанда феминный образды қолдану, әйел ретінде выступленияларда, еркек ретінде де выступлениялар болды. Және оны біз драг ретінде қабылдамаймыз.
бірақ бәрібір де ол сондай превоплощение сияқты да. Бізде менің ойымша неге ол жанр жоқ, өйткені әйелдердің өзі қорқатын сияқты, ұялатын сияқты шығуға. Өйткені біз бірінші сезонда шыққанымызда 3-4 екі адамды мен точно өзім айттым, мен болам деп. Сосын олар қызықты. И тағы бір адам бүйтіп 4 кинг болған шығармыз. Ал квиндер өте көп болды. Ал енді қара, мен шықтым, сосын тағы бағанағы кингтер шықты. Одан кейін келесі сезонның почти 90% ма 80% ма кинг болды. Осы жыл? Иә, осы сезонда. Сол кезде түсіндім да, негізі бізде просто репрезентация болмағандықтан мүмкін. То есть оған ақша бөліп немесе уақыт бөліп сол культураны шығаратын болсақ, мүмкін әйелдер көптеу болатын еді. Және образдар қызықтау болатын еді. Мысалы, қазіргі отқан, енді бізде квир культура болып саналады ғой. Қазір цис әйел отты деп айтсақ болады. Ол өте біреулерге біртүрлі болатын шығар. Цис дегеніміз ол драг кинг қой, ол так цис болмай ма? Жоқ, цис болғанда цис кетер. Мүмкін даже. Потому что ол, білмеймін, өзім байсексуал ретінде ашқан шығар, өйткені кинг болғаннан кейін. Өйткені бәрібір де сен өзің қорқатын нәрселерді, мысалы, өзіңді басқаша сезіне бастайсың сахнаға шыққаннан кейін. Және өзіңнің маскулинді бір ненді шығаратын болсаң, сексуальный энергияны шығаратын болсаң, сен өзіңді басқаша сезінесің. Я пришла на Драгон, и мне тоже было интересно, потому что я видела все выступления, и я удивилась, что очень много драг-кинг, и это, я думаю, твоя заслуга, потому что ты действительно показала классный пример, и пришло много женщин, и мне показалось, что даже драг-кингов действительно было больше, но я думала, что это, да, все участницы и участники кинги и королевы, они либо би, либо геи, либо лесбиянки, потому что, мне кажется, это так очевидно, что драг — это неотъемлемая часть квир-культуры. Негізі, драг-культура квир-культурадан шыққан, және ол біздің культурамыз болып саналады. Біздің мәдениетіміз, және қазір бәріміз инклюзия, сол туралы айтамыз ғой, инклюзивтіміз, мынандай деп. Және маған айтты, сол қазіргі жеңген кинг айтқан өз уақытында, сен шыққанда мен білген жоқпын, сені еркек деп ойладым деді. Сосын мен айттым, сосын ол мен үшін бір андай ашылу болды деді, басқаша бір өзім вау, мен істеп көрейінші дегендей сияқты ой болды деді. Сосын мен ойландым, адамдар кей кезде өзінің ориентациясын уақыт келе түсінеді, және көп нәрсені білмей жүріп, сезбей жүріп, кейін ғана сондай бір нәрсе көргенде түсінеді. Және мен ойлаймын, ол күшті деп. Өйткені квир-культура, квир-мәдениет болып саналғаннан кейін көп адамдар өзін басқаша ашады да, сол именно біздің немізде. Мен ойлаймын, ол жақсы деп. Өйткені біз әр адамның өзінің ориентациясынан ұялмау, қорықпау, сондай фобиядан қашу, кету, фобиямен күресу, немесе фобиядан айырылу деген сияқты да. Сол мәдениетіміз көмектесетін сияқты мен үшін. Бірақ көбінесе, шынында да көбінесе квир адамдар болды. 90% шығар, или 99% ма? Я думаю, что 100% гетеро не придут и не заинтересуются этим на самом деле. И, возможно, это действительно то событие, встретившись с которым, это такая отправная точка в том, чтобы исследовать в том числе и свою сексуальность и какие-то такие вещи про себя узнать. Но я думаю, что да, мне кажется, вот прям 100% цис-гетеро люди вряд ли придут. Аллар бар ма вообще? Мен үшін ол сұрақ, өйткені мен өзім метагендер жөнінде отырмын. Получается, в прошлом году, точнее, в первом сезоне ты участвовала как участница Drag King. Ты выиграла? Жоқ, 4-ші орын алдым. Негізі ол сайыста Роза ханым ұтты, ол драг патшайым. Мен болса тағы қасымдағы кингпен бірге екеуміз соңғы орындарды алдық. Сол кезде өте бір өкініштеу болған сияқты көбісіне бәрі айтты маған, қалай сендер сондай күшті не алдыңдар, шықтыңдар, хотя бы финалист болғанда 3-ші орын алсаңдар немесе 2-ші орын алсаңдар күшті болатын еді екеулерінің деп. Өйткені ол это что-то новое депті. Білмеймін енді, ол жерде голосование емес па, дауыс беруден әрқашан әділдік күте алмайсың. Сосын системасында жақсы істеу керек та, жүйені да, мысалы бірінші болдық, зато біз первооткрыватель болып шықтық енді. Да, и ты теперь в жюри. Я сразу. Да. Но я просто знаю, что да, в Казахстане драг-сцена в целом довольно развита. У нас есть королевы и в Алматы, и в Астане,
и я думаю, в других тоже городах это все есть. И у нас несколько клубов, конечно, очень трудно, но тем не менее и гастроли бывают. А как ты думаешь, был ли Drag King до Сердцееда Мырза? Какие-то другие, может быть, тебе рассказывали более опытные Drag Queen? Может быть, они встречались сами? Жоқ, олардың бәрі айтатын, вау, мәссаған. Бұлай да істеуге бола ма деп. Сен шоуың күшті деп айтқан. Мен бірінші рет көріп тұрмын дегендей сияқты. Негізі кингтер жоқ. Ол шынымен де батыста да басқа елдерде де өте аз көрінетін кейіпкерлер. Және мен қанша адаммен сөйлестім, примерно куиндермен көбісімен сөйлескенде олар даже елемейді, өйткені білмейді ондай адам кейіпкер ретінде шығатын адам бар екенін. Сосын оларға открытие. Бірақ мен үшін мысалы сен айтып кеткендей шынымен де клубтар көп болған. Өз уақытында мен сол культурада өскенмін, өйткені мен 18-ге толғанымдан кейін, в общем, я была совершеннолетняя уже, и я бірінші рет клубқа барғам, сосын сол кезде көргенмін куиндерді. Сол кезде вау деп мындай толығып, кәдімгі қуанып, қызыққанмын, өйткені культура, мәдениет мысалы да, дрэгтің не үшін істелінген, біз өзімізден қатты ұяламыз, квир адамдар көбісі ұялады, немесе андай қысылады, сосын дать себе возможность, чтобы тобой восхищались, наверное, да, и тебя принимали полностью. Сен өзіңді қабылдай алмасаң, мысалы, өте қиын болады қабылдау. Ал бағанағы сахнаға шыққанда сен өзі бағанағы маскулинді образды бір көрсетесің, және одан уже қысылмайсың, ұялмайсың. Және айтқанымдай, ол феминист пен маскулинисті алатын болсақ, ол екеуін араластырып істеуге де болады. Кингте бір нәрсе қатты ұнайтын. Ал куин болса, может быть, бәрібір де адамдарда әлі бар сол ограничение, іштегі мизогинияның кесірінен де мүмкін бар шығар. Қатты феминді, утрированная феминность деп айтамыз ғой. Сол утрированная феминность жайында да, мысалы, когда ты используешь образ утрированной маскулинности, это слишком сильно видно, қатты көрінеді. Және мен үшін, мен сол екі феминист пен маскулинистпен ойнадым сол кинг болғанда. Өйткені мен білдім, феминность пен маскулинность, это не про женщин и мужчин, это больше про внутренние какие-то качества, которые ты боишься показывать, которые тебя как-то ассоциируют. Сен еркексің, немесе сен әйелсің. Сондықтан, бірақ образда әрине образ, чтобы разрывать шаблон в голове, да, и показывать метросексуальный мужчина очень феминин. Или там, допустим, наоборот, да, солай болды. Сосын мен айтқым келгені, мысалы, куиндер уже қанша, это культура, можно сказать, за ними в основном. Және они зарабатывают на этом. Ал мен кингтердің прям заработок болу үшін, білмеймін, қазіргі ұтқан кейіпкеріміз Эльдорадо, ол бір клубпен жұмыс істейтін болады. Контракт береді оған. Қалай өтеді? Мен үшін ол кәдімгідей қуаныш. Я шынымен де өйткені ол мәдениетті біз көрсететін болсақ, адамдар кингтер бар екен, олар осындай бола алады екен деген сияқты. Әйелдер жайында ғой негізі. Әйелдер осы салада жұмыс істейтін жайында. То есть это вот про женскую репрезентацию в том числе. Да, это круто. Мне нравится, что это очень про исследование себя и через этот образ и перформанс. Скажи, у тебя были кто-то из любимчиков на втором сезоне Дракона? Любимчиков болған жоқ шығар, өйткені бәрі маған өте қатты ұнады. Енді өтірік болатын шығар, басында бірінші презентационный номерлер болғанда маған бір адам өте қатты ұнаған, бірақ ол адам келесі неден сайыстан шығып кетті. Сайыстан вообще шығып кетті. Өзі ма? Екінші номерге келген жоқ. Сосын ол Drag King? Drag King болған. Ең бірінші презентационный номерде өте көп болды кингтер. Мен былай отырдым, қуаныштан былай, деп, өзіме сенбей, көзіме сенбей, сосын көрмегеннен кейін, былай кішкене, ойладым, негізі бару керек. Мен ешқашан гримеркаға кірмеймін, ешқашан басында сөйлеспеймін адамдармен, и біткеннен кейін кей кезде сөйлесем, өзімнің пікірімді айтамын. Өйткені басында келетін болсаң, сен уже олардың образдарын көріп қоясың, ол қызық емес болады. Даже өзімнің номерлерімді қойғанымда, өнерімді көрсеткенімде, мен айтатынмын, я чуть-чуть покажу вам вот этот момент, мынандай істеймін, былай болады, полностью номерді көрсетпейтінмін, даже наставниктарға көрсетпейтінмін, өйткені мен үшін олар білмеу керек кішкене. Олар білмегендіктен, вау, дейді да, сосын олар бірінші рет көреді, и не будет цепочки в голове, как это будет все развиваться. Ты очень строго судишь, мне так показалось.
Почему? Менің ойымша мен өте әділеттікті жақсы көремін. Өзім де негізі алдыңғы сезонда кей кезде бір әділетсіздікпен кездескеннен кейін мен ойладым, ол дұрыс емес. Өйткені сен басқа адамның сахнаға шыққан адамның мотивациясын құртасың. Ол адам шыққысы келмей қалады. Егер де сен кей кезде мотивация беру керексің, ол айтпағаны, мына жерде дұрыс емес болды, мен саған балды аздау беремін, өйткені сен істей аласың оны дегендей сияқты. Мүмкін ол қатал шығар шынымен де, бірақ мен үшін қазіргі болған сезон өте әділетті болды. Өйткені біз балдарды, мен қарадым, мысалы біреу 10 қояды, біреу 10 қояды, сосын мен ойлаймын, ол 10-ға жетпейді. Оның істегені, ол одан да көп нәрсе істей алады, ол өзін көрсете алады басқаша. Неге бізге көрсетіп жатқан жоқ? Біз сені басқаша көргіміз келеді. Сен каждый раз одно и то же дейді ғой, иә. Развитие болмаса, ол персонаждың, мысалы, қызық болмайды. Сен кейін сахнаға шыққанда сен оның бәрін істей аласың. Клубтарда жұмыс істейтін болсаң, ол кезде уже сен полностью будешь себе отдаваться и по своему вкусу делать многие вещи. А сейчас сайыс, конкурс есть конкурс. Сен келіп, өзіңді көрсету керексің, өзіңді ашу керексің. Сен үшін ол это возможность и для этих людей, и для нас одновременно, да. Солай. Өйткені мен бірінші айтқанымда, мен бірінші выступление болғанымда маған айтты, сен мынандай да дұрыс емес істедің деді. Сосын мен оларды ол дұрыс емес істеген нәрсенің бәрін ескертулерін алып, келесі, например, номерге жақсырақ дайындалдым. Сондай сияқты да, бірақ мен өте қатты ренжіген жоқпын, қалай айтсам болады. Көңілім қалды бір-екі кейіпкерлерден, өйткені оларға айттым, мен түсіндіріп, мынандай болса күшті болатын еді деп. Бірақ олар енді ұтқан жоқ, жеңімпаз болған жоқ. Мен үшін сол әділеттік болғандықтан шығар. Енді фембикемін ғой деп. А ты рассматриваешь перформансы, да, вот Сирсет Мырза как рабочий проект? Хочешь ли ты выступать в клубах и зарабатывать на этом как работа? Видишь ли ты в этом себя? Даже не знаю, негізі. Өйткені, мысалы, менде қазір шыны келсе бірнеше номер дайын болады. Мен жүремін да, бір әнді естеймін, бір образды көрем, и сразу вдохновляюсь. Шабытым сразу оянады, сразу жазам өзіме, не істегім келеді. Білмеймін, ойланғанмын, просто кейбір заттарды бәрібір де басқаша қабылдайды да. Сирсет маған өте қымбат кейіпкер шығар. Сондықтан, мысалы, Қайрошты көрсеткен едім, бәрі квир Қайрош деп кетті. Lil Nas X'ті көрсетсем, Lil Nas X дейді. Бір жерінен жақсы, ал бір жерінен болса, это как ребенок. Ол балам сияқты менің, мысалы, ол істеген ол жоба ретінде де ол мен үшін өте қымбат кейіпкер, және білмеймін, негізі істеп көруге болады, но это превратится в рутину, я думаю. Иногда для меня самое идеальное это иногда выступать и делать это очень хорошо, потому что мен өзім өте андай перфекционист адаммын. Мына жер дұрыс емес болады, мына жер дұрыс емес болады. Өзің айтып жатсың ғой, өте қаталмын деп. Мен өзіме өте қаталмын. Кстати, ты говорила, что у тебя есть работа 5 дней в неделю в офисе. Расскажи, с чем связана эта работа и как вот эта рабочая жизнь у тебя совмещается с активизмом и с вот такой артистичной частью твоей жизни, как драг перформанс? Менің жұмысым негізі офиста болғанда көбінесе адамдармен сөйлесу, ол менеджер, және мен адамдармен көп сөйлескеннен кейін өзімнің негізі интроверт жағымды кішкене итеріп, экстраверт жағымды шығара бастадым. Мен өзім амбивертпін, сөйтіп үйрену керек. Я очень скромная, очень стеснительная. Негізі туысқандардың бәрі Шымкенттің адамдары, там, то есть арғы аталарым бәрі да. Сосын өте андай сыпайы, ұялшақ, бір-екі сөз айтса былай ұялатын, сондай болдым да енді. Тек қана достарымның ішінде ғана сөйлей алатын болдым. И мен жұмысым көмектесті. Жұмысымда мен адамдармен сөйлесем, және өзімді қабылдай үйрене бастадым. Өйткені мен өзім репрезентация болып жүрмін. Квир адамның репрезентациясы болып жүрмін. Сосын жұмысым негізі маған ұнайды. Жай-жайдан үйреніп келе жатырмын. Мен жұмысқа тұрғанымда, мен мартта тұрдым ау деймін. Иә, мартта тұрдым жұмысқа. И одан кейін драг басталды. Мен ойладым, мен үлгермейтін шығармын деп. Бірақ екеуін де үлгердім. И я совмещаю. К счастью, митинги проходят в выходные дни. Если они проходят в будний день, мен бара алмаймын, мысалы. Бірақ мен өте өзімнің құқық жайында, адам ретінде құқықтар жайында айтқанды жақсы көремін, және ол сұрақтарды көтергім келеді. Өйткені квир қауымдастықтың дауысы қатты шықпайды. Көбісі қорқады, камин-аут жасамаған, мысалы, немесе жұмыста оларды их ограничивают. Не знаю, менің работодательдерім әлі білмейді, мысалы, бірақ сұрайтын болса, мен айтамын, ол менің жеке өмірім деп, және ондай проблема болатын болса, мен кетемін, шыны керек. Бірақ мен ұзақ уақыт Ресейде болдым да, Қазақстанда болған жоқпын, жұмыс істеп көрген жоқпын, бұл жерде уже 7 жыл ма
жеті жылдай ма тұрдым где-то 7-8 болған шығар уже. Мәскеуде тұрдым, сосын ол жерде оқыдым. Ол жерде вообще активизмом, конечно, я не занималась. Не то чтобы не интересовала, там было очень сложно с этим. То есть, если ты работаешь, было очень много этих гомофобных шуток, очень много вот этих вот моментов, из-за которых мне даже не хотелось. Хотя я говорила, ну, я работала в команде с людьми, и некоторые, допустим, знали о том, что я лесбиянка, да, и там, не знаю, мне здесь даже не спрашивают, и не задают таких глупых вопросов, и не лезут ко мне, вот. К счастью, белсенділік туралы да сұрамайды көбінесе. Мен ондай дұрыс емес сұрақтарды естімедім. Бірақ шынымен де жұмыста да бір адамдардан гомофобты бір сондай немесе елемейтін, особенно мужчины так смотрят на меня. На этой работе здесь? Или... Да. Сначала первый день, я помню, когда я пришла на эту работу, коллега мой, он когда только познакомился со мной, он не мог, похоже, понять, то, что он очень странно меня смотрел, и он был очень, так, как это называется, сторонился меня, старался... Он не понимал, да, ему было страшно и некомфортно. Да, потому что у меня были очень короткие волосы, как у тебя, наверное, сейчас, может быть, еще короче. И ему было, да, так. Я видела, что ему не то чтобы не по себе, он не знает, как себя вести в коллективе, когда я... То есть, а еще это было 8 марта. И к 8 марта он такой, типа... Какие-то уже... увидел, что я веду себя иногда феминно, а иногда маскулинно, то есть... И, похоже, ну... на такой, значит, она женщина, я могу шутить с ней как с женщиной, то есть начал мне говорить, типа, вот, ты там нарядишься как-то, десятка, и это было очень кринжово. Но он, мне кажется, иногда понимал, что это кринжово, потому что мой вид говорил о том, что это кринжово. Как ты видишь развитие квир-активизма в Казахстане? Как ты думаешь, каким оно будет? Я скажу так, что все зависит от активистов. Общество никогда не будет готовым. Это как с политикой. Мы же ашық айтамыз ғой, ешқашан дайын болмайды. Біз өзімізге жауапкершілік алып, белсенді болғанымызды көрсетіп, біздің өмірімізді көрсетіп, адамдарды сауаттандыру керекпіз деп ойлаймын. Өйткені фобты нәрселердің көбісі сауатсыздықтан деп ойлаймын. Если мы будем образовывать людей, помогать им, ну, то есть не то, чтобы помогать, а просто говорить о себе, то, что мы есть, что наши отношения такие же, как и те, которые вы видите, да, то есть какие у вас, возможно, даже. То, что у вас дома творится, возможно, творится и у нас, И не важно то, что мы другой ориентации, мы должны как-то понимать, что другой человек — это тоже человек, и должны уважать его права, и мы должны об этом говорить. Каждая моя шутка в ТикТоке, да, то, что я делаю, я пытаюсь объяснить людям. Мне написали даже под одним текстом, потому что я написала «Сіз-хетер бір бәле». И олар жазып жатыр да «Жалпақ тілмен түсіндіре салшы» деп. Сосын мен ойладым, жалпақ тілмен түсіндіру қалай ол, не жасау керек. Сосын мен, мысалы, даже сердцеет жайында Қайрошты алдым, мысалы, немесе тағы бір әншіні алдым қазақ тілді. Мен үшін Шәмші Қалдаяқовтың әндерінің ішінен бір кейіпкердің әнін ал, немесе тағы бір нәрсені ал. Біздің тарихымыз тек қана гетер адамдарға арналмаған, және біздегі мағынағы бар сөздер, фобты сөздер болса да мүмкін, еркек шора деген сияқты. Сол біздің айдентикамызға кіретін нәрсе, және біз оны қабылдау керекпіз деген сияқты түсіндіргім келеді. Өйткені бізде бәрібірде қазақ тілді қауымның, мысалы, көбісі 80% қазақ тілді Қазақстанда. Ну, это кроме там Алматы, Астана, Северный Казахстан, может быть, да? И то Северный Казахстан есть определенные части, где полностью казахоязычные. У нас цель должна быть перейти на казахский, наверное, начать принимать вот эту казахскую свою идентику. Не то чтобы принять полностью салт-дастур, да, может, которые нас триггерят жестко. И нам нужно понять, что вот эта культура, возможно, которая даже нас триггерит, она просто так сложилась, что она появилась. То есть принять ее. Принять и не осуждать, и понять, что это было, но это не значит, что это не может измениться. И это не значит, что мы должны отказываться от того, что мы казахтар, да, допустим. И вообще у нас очень любят говорить про то, что мы многонациональная страна. Да, это действительно так, но это не значит, что другие национальности не казахи. Ну, то есть для меня это этнически, возможно, они не казахи, но они ментально, те, которые любят Казахстан, любят родину, они действительно уже ассоциируют себя с этой страной. И я даже видела, много раз видела, как не этнические казахи, допустим, надевают те же самые наши национальные одежду. То есть они этим гордятся, и они действительно хотят быть частью. И мы должны, не то чтобы должны, наверное, неправильно, может быть, должны решиться взять ответственность на себя и начать говорить о себе без деления. А вот знаете, я гей, и это что-то не соотносящее с казахами, допустим, да. Кстати, классно, что мы тоже к этому приходим, потому что если, допустим, 5-7 лет назад, тогда и, в принципе, даже, может быть, 3 года назад мы были такие whitewashed
white феминизм, короче, вот это все. И мы вообще очень отторгали вот эту, наверное, свою идентичность национальную. И круто, что мы сейчас знаем о деколониальности. И мне кажется, круто действительно, да, это применять и через квир-призму смотреть на свою национальность. Да, я с тобой согласна, это круто. Скажи, пожалуйста, но, может быть, ты не хочешь это обсуждать, и мы можем, конечно, опустить этот вопрос. Думала ли ты о камин-ауте своей семье, и, может быть, ты уже с ними это обсуждала? Я думаю, я могу потом сказать. Я сделала камин-аут 2 года назад, где-то, наверное, если не больше. Я уже, если честно, потерялась, потому что после этого у меня был очень сложный период. Это прям была депрессия. Мне было очень сложно. А сейчас я вот по-другому себя чувствую. Я чувствую себя, ну, я не знаю, на 10 лет, может быть, даже моложе. Ну, то есть я чувствую себя тем 19-летним, возможно, ребенком, который было вот просто жаждала что-то начать, что-то сделать, чтобы мир узнал и перестал нас как-то отделять, постоянно пытаться выделить нас как-то, потому что я никогда не чувствовала, что я где-то там набралась этой своей квирности. То есть для меня квирность — это, ну, то, что всегда было. И я вот, допустим, даже фотографии свои смотрю, мне там, может быть, лет 5-6, и это ребенок, который выглядит не как девочка там или как мальчик, да, и это вот вся моя жизнь на самом деле. То есть я иногда думала, почему я там стала там об этом говорить больше, просто потому что перестала терпеть, к счастью. Камин-аут помогает тем, что, ну, не для всех, допустим, да, для каждого, мне кажется, индивидуально, но в моей ситуации он действительно мне помог разорвать вот эту вот whitewashскую часть своей жизни, потому что мне приходилось очень сильно как-то уходить от той части себя, от казахскости, чтобы как-то не ассоциироваться, потому что мне всегда говорили, вот қазақтарға ол жат, ол дұрыс емес, ұят, сен неге өзіңді былай ұстайсың, неге былай сөйлейсің, қызсың ғой. Сосын бізде негізі өте көп андай мизогинді сөздерді қолданады адамдар. Менің ағаларым кей кезде бір сөздер айтқанда мен өте андай біртүрлі сезінетінмін өзімді. Ал кейін камин-аут жасадым, сосын өзім де жасым келді. Не знаю, для меня кажется, это важно говорить о себе, но если ты чувствуешь, что ты можешь об этом говорить, допустим. Одна моя подруга говорила, что она работала, помогала то ли в шелтере, то ли просто ухаживала за бездомными, то есть, да, я не помню в какой стране. И она говорила, что, ты знаешь, по статистике очень много квир-людей, потому что их выгоняют из дома, и я такая, офигеть. Ну, то есть, и действительно, среди квир-людей, которые близки к зависимости, да, к каким-то расстройством, он действительно выше, потому что у нас есть огромные страхи внутри нас, которые просто съедают нас иногда. И для меня это огромный шаг ко всему тому, что сейчас у меня есть, это, наверное, был камин-аут. И я очень рада. Я не знаю, когда изменится отношение моих близких людей, допустим, да, к этому. Надеюсь, что он изменится, потому что я смотрела очень много разных личностей, которые говорили о камин-ауте. По-моему, Анне Костюченко, может, ты знаешь, да? Она рассказывала тоже про камин-аут, и мне было интересно. И она говорит, что мы все это пережили. И я такая думаю, мы это переживем тоже. Это вот ты имеешь в виду, это спецкор «Новой газеты»? Да, она мне очень нравится. Сейчас, получается, ну, у вас нормальные отношения у тебя и твоей семьи спустя 2 года. Как это говорится? Қазақтарда күшті сөз бар. Кейде көл, кейде шөл. Вот. Там нету такой стабильности. Как у гетеро людей, я прям завидую, конечно. Действительно, да, есть, когда получают родители и все такое, но это все равно, это другой уровень принятия. Ну, это должно было произойти, потому что я до этого, когда жила в России, я думала о том, что я останусь там, потому что я не могла сказать родителям. То есть я искала выход из ситуации, только бы не касаться камин-аута, потому что до этого было страшно из-за того, что ты, ну, там, ты маленькая, ты не знаешь жизни, да, потому что у нас очень много же этих эйджистских вещей, которые нам говорят родители и родственники, да. А после этого появился, наоборот, страх, то, что родители слишком взрослые уже, то есть ты можешь что-то там навредить, и тебе еще на это чувство вины давят, и там люди, которые знают об этом, да, зачем это нужно, и из чего ты добьешься этим, то есть очень много, на самом деле, осуждения со стороны даже вот близких людей. Иногда слышишь, я такая думаю, блин, окей, если ты не готов, это не значит, что я не готова. Это очень сложно в Казахстане, мне кажется. Ну, то есть, не знаю, если у тебя нет каких-либо привилегий, то что ты... Может быть, это даже плюс, то, что нет привилегий. Ну, то есть, там, где вот ты живешь, если это очень фобно воспринимается, да, родными, потому что, я напоминаю, это не только из-за того, что этот регион, а потому что у нас очень близкое родство здесь, в
Казахстане у нас родители очень часто созваниваются с родственниками, они постоянно спрашивают, когда твоя дочь выйдет замуж, когда мы уже увидим там, когда на свадьбе твоей дочери погуляем. То есть это не про то, что она, возможно, меня не воспринимает, да, то есть или там стесняется меня перед собой, да, допустим, а именно через других людей она боится услышать о том, что жұрт не дейді. Я. Осуждение, с другой стороны, мне кажется. Потому что она меня очень любит и очень сильно уважает, допустим, моя мама. И очень такие вот темы я стараюсь уже не обсуждать. Даже если бы, мне кажется, я была стрейт, она, скорее всего, очень обходительно бы со мной разговаривала, потому что она знает, что я такая юктангаза, что я могу сказать: мама, пожалуйста, давайте не будем. И не знаю, я очень надеюсь, что со временем, да, она поймет, что это не важно. Допустим, для меня ориентация уже не важна. На самом деле для меня ориентация — это вот что-то уже далеко позади, и оно вообще просто было сказано, чтобы человек просто принял меня, какая я есть. А сейчас, допустим, когда мы уже гендерные какие-то вопросы поднимаем, то ты понимаешь полностью, что это вообще не важно, что просто все касается принятия. Но для этого нужно, конечно, со всей этой гомофобией сначала разобраться. Спасибо большое, Гульбакат. Было очень интересно с тобой побеседовать и поближе познакомиться. Я этому очень рада. Спасибо, что в этот выходной день ты нашла в себе силы и желание приехать и записать этот эпизод. Большое спасибо тебе. Тебе большое спасибо, что позвала. Қазақша бірнеше сөз айтып тастады әйтеуір. Осы ақпараттың өзі жететін шығар деп ойлаймын. Өте маңызды, иә. Және қазақша контент біздің ғаламторда, как сказать, умножаться, көбейе берсін. Көбейе берсін. Өсе берсін, иә. Бәріне пока. Сау болыңдар. Сауда сәлемет болыңыздар.